Соңғы айда елімізде жаңа көлік сатылымы күрт өсті. Қазақстан автокөлік одағы осындай статистика жариялады. Қазақстандықтар 16700-ге жуық су жаңа көлікті автосалоннан шығарыпты. Өсім бір айдың ішінде 30%-ға жеткен. Ал жыл басынан бері 83000-нан астам көлік сатылған. Бұл өткен жылдың сәйкес кезеңімен деңгейлес көрсеткіш. Дегенмен мамандар жыл соңына дейін жаңа көлік мінгендер былтырға қарағанда едәуір көп болады деп болжап отыр.